береке басы бірлік дәстүрлі достық фестивалін ақтөбеліктер осылай атады. Оған өңірдегі 18 ұлттық мәдени орталық түгел атсалысты. Салт дәстүрлерін сахналап, ұлттық құндылықтарын ұлықтады. Ақтөбе облысында тұратын түрлі ұлт өкілдері ана тілдерін, мәдениетін сақтап қалған. Одан әрі дамытып, өзгелердің де дәстүрін білуге барынша мүмкіндік жасалған. Фестивальден Әлия Таласова әңгімелейді. Әзірбайжандар қазақ халқы секілді көпшіл, ырым тыйымдарының да ұқсастығы бар. Азерий мәдени бірлестігінің қойылымдары да осыған сай, тіпті ұлттық өрнектерден де үйлесім табуға болады дейді олар. Украиндарда ашық жарқын халық, қонақжайлық олардың да қандарында бар. Очень много похожего у нас в Түркі тілдес халықтардың ұлттық мейрамды тойлаулары ұқсайды. Славяндар арасында да қыз ұзатып құда түсу бар. Қазақ халқының кейбір дәстүріне келеді. Біздің өңірде салтты сақтауға ден қойылған. Бұған әр ұлт өкілі дән разы. Әр мәдени орталық өңірдегі қоғамдық шаралардың бел ортасында жүреді. Ән салып, би билеп, қай кештіңде көркін қыздыруға әзір. Осылай ұлттық өнерлерін ұлықтап жүр. Оны дамыту үшін қолдау да бар. Атаулы гранттар беріліп келе жатыр. Оның жыл сайын көлемі де көбейіп келеді. Бұл жаңағы осындай өткізетін мәдени шараларға жекелей өздерінің этномәдени бірлестіктерін тікелей өткізуіне бірлестік басшысына 100,000 теңгелік көлемінде беріледі. Этномәдени орталықтардың өнерпаздары ұлттық киімдерін жаңартып, өнерге жаңаша рең беруге тырысуда. Бір бірінен үйреніп, бірлесе жұмыс жасауға машықтанған. Олар үшін достық деген үлкен ұғым. Өңірдегі 18 ұлттық бірлестіктің ынтымағы берік, достығы бекем. Оларды осындай мәдени шаралар біріктіре түседі. Халықтар достығы фестивалінің Ақтөбеде 14-ші рет өтуі де 100-ден аса ұлт пен ұлыстың татулығының жемісі. Ақтөбе облысынан Әлия Таласова, Болат Молдағалиев, Қазақстан ұлттық телеарнасы.